Челлендж. Батырдан ұрпағыман. Ереген Есенғалиев Ұзынкөл ауданының Итсары ауылында 1923 жылы дүниеге келген. 1942 жылдың қыркүйегінде 19 жасында майданға шақырылған. Соғыста 35-ші атқыштар дивизиясының құрамында болып, немістерге қарсы талай ұрыстарға қатысқан. 1943 жылы Воронеж қаласын жаудан қорғау кезінде бір аяғынан қатты жараланады. Госпитальде тиісті ем-домын алғанымен де соғысқа жарамсыз болып еліне оралады. Осы соғыста Ереген Есенғалиев Отан соғысы орденімен және ерлігі үшін Ленинградтың қорғағаны үшін медальдармен марапатталды. Сол атқарған еңбектері үшін құрмет белгісі орденімен және тың жерлерді игергені үшін медальдарымен марапатталды. Оған қоса ұлы жеңістің құрметіне арналып бірнеше мерейтойлық медальдармен марапатталды. Мен атамды мақтан тұтамын, біз үшін үлгі-өнеге. Челленджді Южный кітапхана филиалына жолдаймын.